Баршаңызға сәлем, мен бүгін сіздермен баялдыдан дайындалатын рулеттің рецептісімен бөлісетін боламын. Бұны орысша тещин язык деп те атайды. Ең алдымен баклажанымызды видеодағыдай ұзын етіп турап аламыз. Туралған баклажанымызды ыдысымызға салып, үстіне тұзымызды және де салқын суымызды құйып, 30-40 минутқа қалдырамыз. Помидорымызды осылай етіп турап аламыз. Сосын чеснокымызды өткізіп, үстіне майонезімізді салып, араластырып, соусымызды дайындап аламыз. Бұл менде видеоға түспей қалыпты. 30-40 минут өткеннен кейін баклажандарымызды осылай салфеткаға немесе орамалға кептіріп жайып қоямыз. Сосын 2 тарелкамызға біреуіне жұмыртқамызды, біреуіне сухарикімізді салып аламыз. Сұйық майымызды газге қойып қыздырып аламыз да баклажанымызды бірінші жұмыртқаға, сосын сухарикиге батырып, 2 жағын қызартып қуырып аламыз. Баклажанымызды қуырып болғаннан кейін дәл видеодағыдай арасына майонезімізді, петрушкамызды және де помидорымызды қойып орап шығамыз. Баялдыдан осылай рулет жасап дастарханға қойсаңыздар, дастарханыңыздың көркін келтіреді. Осымен біздің салатымыз дайын, жасап көріңіздер, барлықтарыңызға ас болсын.